Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда Гауһар Муса, сурд аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Коронавирус аса қауіпті індет, бейқамдық танытуға болмайды. Бүгін облыс әкімі бақ арқылы жетісулықтарға үндеу жасады. Ең бірінші кезекте өзіміздің және жақындарымыздың денсаулығына жауапкершілікпен қарай білейік. Талдықорғанда залалсыздандыру жұмыстары басталды. Адам көп жүретін алаңдар, скверлер, тротуарлар мен аялдамаларға дезинфекция жасалып жатыр. Бұл жұмыстар көп жүретін жерлерде екі рет, аз адам жүретін жерде бір рет күнделікті жұмыс жасалады. Коронавирус аса қауіпті індет. Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Тоқаев жариялаған төтенше жағдайлар талап шарттарын қатаң сақтағанда ғана жұқпалы вирустың тез таралуын тоқтатуға болады. Қазіргідей қиынғыстау кезеңде бейқамдық танытуға болмайды. Ортақ қауіпсіздік әрбіріміздің жауапкершілігімізге байланысты. Бүгін бақ арқылы жетісу халқына үндеу жариялаған Алматы облысының әкімі Амандық Баталов халықты ортақ тәртіпке бағынуға шақырды. Құрметті Алматы облысының тұрғындары, қазір бүкіл әлем, оның ішінде біздің елімізде коронавирустың таралуына байланысты туындаған жаһандық қауіп қатермен бетпе-бет келіп отыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев елде төтенше жағдай енгізу туралы жарлық шығарып, вирустың кең таралуына жол бермеу үшін барлық қажетті шараларды қабылдауды тапсырды. Өздеріңіз білесіздер, Алматы қаласында отандастарымыздың арасында инфекция жұқтырған оқиғалар тіркелді. Осыған байланысты мемлекет басшылығы ертең түнгі сағат 00:00-ден бастап Алматы қаласында карантин енгізу туралы шешім қабылдады. Қалаға кіреберісте блокпосттар қойылып, кіру жолдары жабылады. Бірқатар кәсіпорындар мен ұйымдардың жұмысы тоқтатылады. Сауда, ойын, сауық, орталықтары, базарлар мен мейрамханалар жабылады. Біз бұл мәселені Алматы қаласының әкімдігімен бірге қарастырып жатырмыз. Сіздердің көпшіліктеріңіз Алматы қаласындағы мекеме, кәсіпорындарда жұмыс істейсіздер. Қалаға қандай да бір шаруаларыңызбен базарға, дүкенге барасыздар. Осыған байланысты түсіністікпен қарап, карантин кезінде қалаға баруды қоя тұруларыңызды сұраймын. Қазір бірінші кезекте өз денсаулығымызға ерекше назар аударып, санитарлық дәрігерлердің барлық ұсыныстарын толық сақтауымыз керек. Біз биліктің үндеуіне құлақ аспай, қауіпсіздік шараларына жеңіл желпі қараған бірқатар Еуропа елдері, Италия сияқты тұрғындарының қателіктерін қайталамауымыз керек. Оның арты неге әкеліп соққанын өздеріңіз білесіздер. Біздің облыста барлық азық-түлік дүкендері штаттық режимде жұмыс істейді. Бірінші кезектегі қажет азық-түлік толық көлемде жеткілікті. Тауарлар мен дәрі-дәрмек жетіспеушілігі жоқ. Бағаны тұрақтандыру үшін облыстық бюджеттен қосымша қаржы бөлінді. Құрметті жерлестер, қабылданып жатқан барлық шаралар сіз бен біздің қауіпсіздігімізді қоғам тұрақтылығын қамтамасыз етуге бағытталған. Ең бірінші кезекте өзіміздің және жақындарымыздың денсаулығына жауапкершілікпен қарай білейік. Жағдайдың салмақты екенін түсініп, вирустың таралуына жол бермеуіміз керек. Рахмет. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев медицина мамандарына алғыс білдірді. Коронавирусты анықтау, науқастарды емдеу және вирустың одан әрі таралмауы үшін аянбай еңбек етіп жатқан дәрігерлерге алғыс айтамын. Үкімет осындай қызметкерлерге сыйақы беру шараларын қабылдайды деп жазды мемлекет басшысы Твиттерде. Соңғы мәлімет бойынша елде COVID-19 жұқтырған адам саны 36-ға жетті. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің ақпарынша коронавирустағы бір адамнан анықталды. Жалпы қазіргі сәтте қауіпті ауруға шалдыққандардың 18-і Алматы, 18-і Елордада тіркеліп отыр.
ел аумағында індеттің таралуына жол бермеу мақсатында шекара бекеттерінде санитарлық карантиндік пункттер құрылады. Арнайы аймақтардағы өткізу бекеттерінің тізімін Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік комиссия бекітеді. Сондай-ақ жаңа өзгерістерге жекелеген өткізу пункттерін уақытша жабуда қарастырылмақ. Қазіргі таңда Қазақстан шекарасында 51 өткізу нысаны жұмыс істеп тұр. Оның 37-сі Ресей Федерациясы мен Қырғызстан Республикасы шекарасында. 14-і Қытай, Өзбекстан, Түркменстан шектескен нүктелерде орналасқан. Елімізде азық-түлік импортына қауіпсіздік күшейтілді. Шекара асып кететін өнімдер қатаң бақылауға алынды. 63 ветеринариялық бақылау бекетінде 228 мемлекеттік ветеринариялық санитариялық инспектор қызметі қойылды. Ал Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен тауарларды өткізу кезінде бақылауды күшейту үшін қосымша 32 ветеринариялық бақылау бекеті Ресей Федерациясы және Қырғыз Республикасы шекарасы бойында орнатылған. Төтенше жағдайға байланысты сауда және интеграция министрлігі тұтынушылардың құқығын қорғаудың жаңа тәртібін енгізді. Ол бойынша бағалардың негізсіз өсіп кетпеуі мен заң бұзушылық орын алмауы қадағаланбақ. Мегаполис маңындағы тұрғындар назарына бүгін алып шахар Алматыға кіріп шығу тоқтатылады. Дегенмен азық-түлік тасымалдаушыларға қалаға кіруге рұқсат. Осы тұста Алматы әкімдігі қай базарлардың тұрақты жұмыс істейтінін хабарлады. Жалпы қалада 52 базар бар, оның ішінде 6 азық-түлік базары штаттық режимде жұмыс істейді. Олар Жұлдыз, Барыс 4, Береке, Қарасу, Саудагент, Ақбұлақ базарлары. Сондай-ақ қаланың 17 әмбебап базарындағы азық-түлік қатарлары ашық тұр. Олар Тастақ, Кәрім, Ақсай 3, Арстан, Сарарқа, Орбита, Айнабулақ, Сәлем, Верненский, Көкбазар, Таусамалы, Барлық, Мехлениса, Түрксіп, Керуен, Алматы 1, Жетсу, Семиречи жұмысы істейді. Ал Алматының 29 азық түлік түгемес базарларымен барахолқа карантинге жабылды. Қазақстандықтар қауіпсіздік мақсатында жол жүруден бас тартып жатыр. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы және сату департаментінің директоры Алмас Айтпаев Нұр-Сұлтан және Алматы қалалары карантин режиміне көшуіне байланысты 9 мемлекетаралық пойыз, Қазақстан аумағында 7 пойыз бағыты қысқартылды. Елімізде жүретін пойыздар әзірге штаттық режимде жұмыс істеуде. Бұл мәселе қазіргі уақытта үкімет деңгейінде қаралып жатыр, дейді жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы маркетинг және сату департаментінің директоры Алмас Айтпаев. Айтуынша, еліміздегі Қазақстан темір жолы кассаларының саны 230, олар тегіс тәулік бойы күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Атап өтерлігі, қайтарылған билеттер саны тәулігіне 11-12 есеге өсіпті. Мысалы, өткен тәуліктерде 7000 билет қайтарылса, қазір күнінен 80000 билет қайтарылып жатқан көрінеді. Жолаушылар билетінің ақшасы толық көлемде қайтарылады. Әлемді дүрліктірген індеттің өршуіне байланысты туристік нысандарда жұмысын уақытша тоқтатты. Мемлекет басшысы пәрменмен 235 турист демалысын үзіп елге оралды. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитеті ресми мәлімдеді. Қазақстан азаматтарын қорғау үшін кезектен тыс 17 рейс ұйымдастырылған. Жалпы қазіргі таңда 13 мемлекетте 4000-ға тарта қазақстандық турист демалып жатыр. Сақтық шаралары Алматы облысында да дереу қолға алынды. Аймақтағы ел барып тынығатын 130-дан аса демалыс орны жабылды. 259 нысан бүгінгі күні хабарлама берілді. Оның ішінде 138-і бүгінгі күні жұмысын тоқтатып тұр. Бұл нысандардың барлығы жыл бойғы нысандар болып есептеледі. Сондықтан қазіргі уақытта жұмыстарды 138 тоқтатты. 138-нің ішінде Ұйғыр ауданындағы 50-ге жуық ыстық су көздеріндегі демалыс орындары. Қазір үкімет тарапынан бірқатар жеңілдіктер, салық жағынан жеңілдіктер қарастырылып жатыр. Сонымен қоса субсидиялау барысы қазір қарастырылды. Талдықорғанда залалсыздандыру жұмыстары басталды. Бұл COVID-19 инфекциясының алдын алу мақсатында. Мұндай шара енді күнделікті Талдықорған көркейту жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен жүргізіледі. Әсіресе қала аумағындағы адам көп жүретін алаңдарға, скверлерге, тротуарларға және аялдамаларға дезинфекция жасалып тұрады. Залалсыздандыру жұмыстарына арналған қоспа адам денсаулығына ешқандай әсер етпейді, себебі гипохлорид натрийінің жағымсыз есімен зияны жоқ. Айта кетейік, бұл жұмыстар арнайы техниканың көмегімен іске асуда. Бүгінде қаладан мұндай жаңа машинаның төртеуін кездестіруге болады.
Үлкен техникалар жүре алмайтын жерлерге кіріп, белгіленген жерлерді жуып, шайып шығуға мүмкіндігі бар. Сыйымдылығы 1,8 тонна. Кешеден бері біздің мекеме, Талғырған көркейту мекемесі, қала аумағын, площадьтарын, скверларын, және адам жүретін тротуарлар, аялдамаларды дезинфекция жұмыстарын бастады. Дезинфекция жұмыстарына гипохлорид натрия қоспасын қосып отырмыз, суға қосып жұмыс жасаудамыз. Бұл жұмыстар көп жүретін жерлерде екі рет, аз адам жүретін жерде бір рет күнделікті жұмыс жасалады. Облысымызда арбаға таңылған мүгедек азаматтардың кейбір мекемеге кіріп шығуы қиындаған. Мәселен, Талдықорған орталығындағы көптеген дүкендер мен әлеуметтік нысан пандустары стандартқа сай емес. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі қызметкерлері осы мәселеге байланысты мониторинг жұмыстарын жүргізді. Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесі аясында жүзеге асырылған шара жайлы сюжеттен көрейік. Арнайы мониторинг тобы бірнеше нысанды аралап шықты. Қоғам белсендісі Розақ Жеркенованың айтуынша, қоғамдық орындарға, шаһардағы әлеуметтік нысандарға кіріп шығу мүмкін болмай тұр. Көптеген жеке дүкендер мен ғимараттардың пандустары талапқа сай емес. Біздің үлкен бір шарамыз, мына жеке кәсіпкерлер шақырып, осы мүгедектерге арналған кіріс шығыс жасап, біздің қаланы неге жанып басқа? Бүгінгі күні бір магазинде, бір мекемен орталықты қайқармай, мына орталық қарап отса, бір кіріс шығысы өкінішке орай жоқ. Мүмкіндігі шектелген жандар шаһардағы бірнеше сауда үйіне, тіпті орталықта орналасқан дәріханаға кіре алмады. Себебі пандус арқылы ғимаратқа кіріп шығуға жағдай қарастырылмаған. Әр ғимарат алдында пандус болғанымен көпшілікке ыңғайсыз, тым биік орналасқан. Ал арнайы мониторинг тобы осындай кемшіліктерді ескере отырып, құзырлы орындарға ұсыныстарын өткізеді. Біз мынау тиісті құзырлы орган бар ғой, рұқсаттама қағаздарын беретін, солармен түсіндіру жұмыстарын жүргізгеннен кейін оларға жаңағы әрбір кәсіпкерлермен тиісті кәсіпкерлер бөлімі бар, мысалы кәсіпкерлер жұмыс жасайтын архитектура бөлімі бар, соларға тиісті біз алдарына ұсыныс береміз. Қысқа уақытта енді кәсіпкерлердің барлығымен тиісті түсіндіру жұмыстарын қосымша жүргізіп, стандарттарға сәйкес жұмыстарын бәрін келтірсін дегендей ойда. Мамандардың айтуынша, мұндай мониторинг жұмыстары өңір бойынша әр ауданда жүргізіліп жатыр. Нәтижесі белгілі болғаннан кейін олар ақпаратты тиісті орындарға жолдайды. Жалпы облыста 67 мың мүмкіндігі шектеулі жан бар. Оның 1400-ден астамы арбаға таңылған. Олардың тілегі басқа жандар сияқты ғимараттарға емін-еркін кіріп шыға алсақ дейді. Рахат Рахымжанов, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Әлемді әуре сарсанға салған тәж тажалды бүгінгі күні 204,047 адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 82,866-сы сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 8,250 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 14,000-нан асып тұр. Мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 155 елде тіркелген, негізгі ошағы аспан асты елі. Италия, Иран, Испания мен Францияда да өршіп тұр. Ал көрші Қырғызстанда 3 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 15-ке жетті. Францияда жағдай ушықты. Бүгінде дертті жұқтырғандар саны 7700-ден асты. Эпидемия басталғалы 175 тұрғын көз жұмған. Бұл туралы жергілікті билік мәлімдеді. Айтуларынша қаза болғандардың 7%-ы 65 жастан төмендегі науқастар. 5000 адам аурудан сауығып, кейбірі үйлеріне карантинге жабылған. Ал Германияда коронавирустың жаңа типін жұқтырғандар саны 9919-ға жетті. Соңғы деректерге сүйенсек, ауру салдарынан 26 неміс азаматы көз жұмған. Коронавирус таралған Қытайдың Ухан қаласының дәрігерлері, еуропалық аққалаттылар дертке қарсы күресте біздің қателіктерді қайталап отыр дейді. Айтуларынша, бұл мәселе науқастарға қарайтын медициналық қызметкерлердің қауіпсіздігіне баса назар аударылмай отыр. Осының салдарынан дәрігерлер мен медбикелер арасында аурудың жұқтыру деңгейі көтерілген. Мәселен, қаңтарда Уханда ақпарат дұрыс таратылмай, мыңдаған дәрігер дертті жұқтырып, 46-сы көз жұмған. Сондықтан билік
Бұл сала мамандарын қорғау керек дейді. Айта кетейік, елде аурудан 3237 адам көз жұмды. Ирандық ғалымдар коронавирустың жаңа түрін емдеуге арналған дәрі ойлап тапты. Ол өкпенің жедел қабынуы мен созылмалы ауруларын емдеуге арналған. Олардың мәліметінше, бұл препаратты қолданған науқастардың 40% 4 күн ішінде емделіп, үйлеріне қайтарылған. Бүгінде бұл елде тәж вирусынан 988 адам көз жұмған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Әмина Құдайберген, Жетісу телеарнасы. Ұлы ақын Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойына арналған іс-шаралар жалғасуда. Атаулы шараның бірі Достық үйінде өтті. Өнеркәсіптік индустрия және жаңа технологиялар колледжінің студенттері Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романынан үзіндіні сахналады. Олар Абай мен Бегеш шешен арасындағы мәйекті әңгіме өрбіген тұсын қойылым арқылы ұсынды. Мұндағы өнер көрсеткен студенттердің мамандығы өзге саламен байланысты болса да, олар колледждегі арнайы актерлік шеберлік үйірмесіне қатысады. Жас әртістердің арасында өзге ұлт өкілдері де бар. Сондай-ақ мұнда қойылымнан өзге Абайдың «Желсіз түнде жарық» әні орындалды. Бүгінгі көріністе мен Абайдың жақын досы, замандасы, әрі құрдасы болып Бегеш биді сомдадым. Кітапта Абай жолы романында Абай мен Бегештің арасындағы достықты көрсетеді. Біз бүгін сол екеуінің арасындағы достықты көрсетуге тырыстық. Осы колледждің актерлық шеберлік деген үйірмесі 6 жылдан астам жұмысын атқаруда. Балалар өте қызығушылықпен ойнайды. Басында олар сөйлей алмай, қорқақтап келеді. Ойнағаннан кейін олар сенімді болып, өздерін актер ретінде сезініп, оларда бір жақсы сезім пайда болады. Жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың туғанына биыл 174 жыл. Мерейтой аясында жас айтыскер ақындар Жамбыл ауданында бас қосты. Дәстүрге айналған додада шайырлар Алдаспан ақынды жырлады. Республикалық сайыста кімдер жеңімпаз атанды? Тілші тарқатады. Жамбыл менің жай атым, халық менің шын атым. Жыр алыбы көзінің тірісінде ақ 21-ші ғасырдың Гомер атанған ақының мерейтойына арналған шара туған жерінде тойланды. Республиканың 14 облысынан 30 ақын жиылып, аудандық мәдениет үйінде жыр додасы өтті. Бұл шара біздегі жылдағы дәстүр бойынша білім басқармасының жылдық жұмыс жоспары негізінде өткізіледі. Биыл 12-ші рет өткізіліп отыр шара. Бұл шараның биылғы ерекшелігі, биыл біз Әл-Фараби бабамыздың 1150 жылдығын тойлау, содан кейін ұлы Абай атамыздың 175 жылдық тойын тойлау. Мектеп оқушылар арасындағы жас ақындар аламан айтыста сан түрлі тақырыптарды шолды. Ал негізгі тақырыпқа келгенде қатысушылар Жамбылдың тұғырлы биігі мен оның қалдырған мұрасын әрқайсысы өзінше жеткізуге тырысты. Жалпы Жамбыл жырымен жаңғырған өрендер кезек-кезек жұптаса, келі сахна төріне шығып, сөз сайысының көрігін қыздырды. Осы жыр алып Жамбыл айтысына биыл 3-ші рет келіп отырмын. Арқаның сал-серілерінің туылған мекеніне Қарағанды қаласынан келіп отырмын. Осы жыр алыбы Жамбыл айтысын айта кететін болсақ, бұл үлкен қазіргі мектеп оқушыларының үлкен деген қолдау, үлкен сахнаға шығуына деген бір баспалдағы іспеттес. Екі ғасыр куәсі болған халық ақынына арналған жас айтыскерлер бәсекелесінде жүлделі 1-ші орын маңғыстаулық Рамазан Тезекбаевқа бұйырды. Ал Қарағанды облысынан келген Әлихан Ерғалиев үздік ақын деп танылды. Жеңімпаздарға аудан әкімі Бағдат Әлиев алғыс хат пен ынталандыру сыйлықтарын табыстады. Жалпы Жамбыл бабамыздың айтыскерлік дәстүрін жалғастырушы жас өнерпаздардың қарымы жыл сайын артып келе жатқаны байқалады, дейді ұйымдастырушылар. Елена Серікбайқызы, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Жалғастырамыз. Облыс орталығында бір ай ішінде 69 қылмыс тіркелген. Бұл ақпаратты Талдықорған полиция бөлімінің қызметкерлері жариялады. Құқық бұзушылықпен күресу үшін тәртіп сақшылары жаяу патруль режиміне көшкен. Айтуларынша, бұл тәжірибенің нәтижесі де жоқ емес. Қоғамдық орындарда және көшелерде қылмыс айтарлықтай азайған. Оған статистика дәлел. Өткен айда 134 жағдай анықталған. Бұл бұрынғы көрсеткіштен 2 есеге көп. Айта кетейік, полицейлер өз учаскелерін патрульдеу кезінде азаматтармен белсенді
профилактикалық және үгіт жұмыстарын жүргізеді. Оларға пәтерлер, қалта және автомобиль ұрлықтарының алдын алу бойынша пайдалы кеңестер жазылған ақпараттық парақшалар таратады. Талдықорған қаласы бойынша 150 патруль бағыты жасалып, қазір уақытта 60 бағыт 180 қызметкермен жабылады. Қызметкерлер патруль бағытта жүру барысында уже 172 хаттама толтырылып, әкімшілік хаттама толтырып, 20 шақты адам мет атқырғыша жабылды. Бүкіл магазиндерге кіреді, магазиндер жанармай станцияларына кіреді, кіріп, ескертіп, қала тұрғын азаматтарын ескертеді. Іле ауданының тұрғыны асханасында героин сақтап келген, заңсыз есірткіні сатумен айналысқан 25 жастағы күдікті Боралдай ауылында тұрады. Бұл қылмысты облыстық полиция департаментінің есірткіге қарсы күрес басқармасының қызметкерлері анықтаған. Тексеру барысында олар күдіктіден 300 граммнан артық героин тапты. Бұл ірі көлемдегі заңсыз өнім болып табылады. Қазір осы іске қатысты соталды тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, облыста допинг алдын алу іс-шарасы бойынша есірткіге қарсы 24 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Жәнібек Әлімханұлының 28-ші наурызға жоспарланған жекпе-жегі өтпейді. Алматы облысының тумасы сол күні американдық Дмитриус Баллардпен рингке шығу керек болатын. Осы және өзге де спорт жаңалықтары келесі бейнематериалда. Құрлықты хоккей лигасында өнер көрсетіп жүрген Елорданың барысы шығыс аймағы бойынша жартылай финалға жолдама алды. Қазақстандықтар Магнитогордың Металлургын 5 кезеңге созылған бәсекенің 4-теуінде жеңді. Отандық клубтың кезекті қарсыласы Новосібірдің Сібір командасы болатын. Алайда бұл ойын кейінге шегерілді. Кездесу сериясы Нұр-Сұлтан қаласында наурыздың 17-сі мен 19 күндері өтуі тиіс еді. Қазақстан футбол одағы COVID-19 қатерлі індетінің таралуының алдын алу үшін барлық жарысы тоқтатты. Футболдан Қазақстан чемпионаты, Қазақстан кубогы, бірінші лиганың және екінші лиганың матчтары 16 наурыздан 15 сәуірге дейін енгізілген төтенше жағдайға байланысты бір айға шегерілді. Матчтардың өтетін күндері туралы шешім кейінірек қабылданады. Футболдан биыл жазда өтуі тиіс болған Европа чемпионаты 2021 жылға шегерілді. Құрлық бәсекесі бұған дейін Мюнхен, Лондон, Амстердам, Баку, Дублин, Рим, Санкт-Петербург, Бильбао, Бухарест, Будапешт, Копенгаген және Глазго қаласында ұйымдастырылады деп жоспарланған еді. Қытайда тараған коронавирустың салдарынан әлем елдерінің көбінде спорт жарыстары, футбол чемпионаттары тоқтаған. Биыл шілде соңында басталатын Токио олимпиадасына қатысты әлі нақты шешім шыққан жоқ. Жарқын Ұрланлы, Жетсу ақпараттар қызметі. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.